Екібастұзда жылу беру маусымы бастау алды. Қала әкімдігінің қаулысына сәйкес, ол 16 қыркүйектен бастап, кезең-кезеңмен беріле бастады. Бұл туралы қала әкімі Аян Бейсекин өзінің Инстаграм парақшасында мәлімдеді. Алдын ала бекітілген жоспарға сәйкес 16 қыркүйектен, яғни бүгінгі күннен жылыту маусымын бастап отырмыз. Тиісті қаулыға қол қойдым бүгін. Алдымен жылу әлеуметтік сала нысандарына беріледі. Ал 42-тің 21-нен бастап көп қабатты тұрғын үйлер кезең-кезеңмен жылумен қамтылады. Ал ағымдағы айдың 16-сы мен 23-ші аралығында қаланың жекеменшік тұрғын үй секторларында кезекпен жылу берілетін болады. Енді 21-ші 42 пен 29-ші 42 аралығында қаламыздың барлық көп қабатты үйлерін жылумен қамтамасыз етеміз. Жалпы жылыту маусымының басталуы және штаттық режимде өтуі облыс басшылығының және қала басшылығының тұрақты бақылауында. Бұл қаладағы әлеуметтік маңызы бар нысан Естай атындағы музыка мектебі. Көргеніміздей жылу батареялары жып-жылап. Наступили такие прохладные денечки. Салқын ызғарлы күндер басталды. Мектебімізде суып кетті. Бірақ жылу беріп, ғимаратымыздың сәні кіріп, жайлы болып қалды. Жұмыс істеу өте қолайлы енді.